Оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт жобасы аясында өтіп жатқан «Кітап пирамидасы» марафонына қатынасу үшін эстафетаны директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары Төлеуғайша Абалхановнадан қабылдап алған едім. Абайтану кабинетіне сыйлық ретінде Абайдың қара сөздері менен Абай өлеңдерін сыйға тартпақшымын. Марафонды әрі қарай жалғастыру үшін эстафетаны мектебіміздің ең алғашқы мектеп директоры болған Нұрымхан Тұрғанбаевтың немересі, кәсіподақ ұйымының төрайымы, математика пәні мұғалімі Гүлнар Болатқызы Тұрғанбаеваға және ата ана Дәурен Жұмағалиұлына ұсынамын.